Сәлем, достар! Бүгін біз Киножұлдыз каналында «Жазықсыз жүрек» телехикаясында Мави рөлімен танылған актриса Бурджу Хыратлы туралы мағлұмат береміз. Бурджу Хыратлы 1989 жылы 23 шілдеде Түркияның Ыстамбұл қаласында дүниеге келген. Актриса Ата Бейджики колледжінде оқыған. Орта білімін аяқтағаннан кейін Йедитепе университетінің коммуникация және визуалды коммуникация дизайны факультетіне оқуға түскен. «Жазықсыз жүрек» телехикаясы — актрисаның ең алғашқы үлкен жобасы. Көптеген беделді марапаттардың иегері, соның ішінде 2017 жылдың «Ең үздік актриса» сыйлығын Түркия президенті Ердоғанның қолынан алған болатын. Мамандығы — актриса және модель. Ал жеке өміріне келетін болсақ, ол композитор және музыкалық орындаушы Сан Актилге тұрмысқа шыққан.